Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мейрамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қарағандыда пара алды деген күдікке іліккен білдей бір сот медициналық сараптама институтының директорына қатысты сот отырысы басталды. Көмірлі өңір Қарағанды облысының кәсіпорындары да елбасы бастамасын қолдап, өз қызметкерлерінің еңбек ақысын орташа есеппен 10-30%-ға дейін арттырады. Қарағандылық өнерпаздар 2 ай Қытай мемлекетінде болып қайтты. Осы уақыт аралығында жерлестеріміз көршілес мемлекеттің 34 ірі қаласында өнер көрсетті. Қарағандыда пара алды деген күдікке іліккен білдей бір сот медициналық сараптама институтының директорына қатысты сот отырысы басталды. Жанат Ибатов жүйелі түрде жеке меншік компаниясынан 35-40 мың шамасында ақша алып отырған деп айыпталып отыр. Айыпталушылар орындығында Қарағанды облыстық сот медициналық сараптама институтының директоры мен оның көмекшісі. Тергеу материалдарына сай екі лауазымды тұлға келген марқұмдардың жақындарын ақылы патологоанатомиялық зерттеу жасайтын өзге жекеменшік компанияға жіберумен айналысқан. Ең қызығы, бұл қызмет үшін ақшаны өз қалталарына басқан көрінеді. Осылайша қос күдікті жүйелі түрде жеке кәсіпорын өкілінен 35-40 мың теңге алып отырған екен. Жанат Ибатов пен орынбасарының міндетін атқарушы кінәсін мойындады. Сол үшін қолмен жасағанды мойнымен көтеруден қашпаймын деген сот медициналық сараптама институтының басшылығы қамауға алынбады. Шілде айынан бері қаралған іске қатысты сот отырысында бір куәгерден жауап алынды. Алда әлі үш адамнан жауап алынуы тиіс. Бұл қызметтің ай сайынғы құнын білмеймін. Барлық ақылы қызметтер ай сайын 400-500 мыңға шығатын. Бұл біздің жоспарымыз. Біз сол жоспарды орындап келдік. Қарағандыда жолаушыға лық толы қоғамдық автобус жол көлік оқиғасына түсті. Салдарынан 40 адамның 6-ауы ауруханаға жеткізілді. Оның ішінде жүкті әйелде бар. Түрлі жарақаттармен ауруханаға түскен науқастарды дәрігерлер бақылап жатыр. Соққалғандарын бір колледж студенті Келбет Әбеуі бойжеткен түрін көрсетпеуін сұрады. Ол оқиғаның қалай болған түсінбейде қалған. Автобус жол көлік оқиғасына түскенде есінен танып қалғанын айтады. Басынан және ішінен қатты соққы алған. Автобустың ең артында отырғанбыз, и вдруг не сразу не болып кетті былай. Адамдар айғайлап жүр дейіз. Көзімді ашсам, ол сразу не алдында есіктің қасында жатырмын. Сосын адамдар айғайлап отыр, не помню, уже талып қалған сияқты ма, бірдеме болды. Іштен арқадан сосын басым нетті жарылып кетті, басым жарылды. 23 жастағы автобус жүргізушісі Карл Маркс көшесі бағытында жүріп келе жатып, көлік тізгініне ие бола алмай, жол жиегіне шығып кеткен. Қоғамдық көлікте 40 жолаушы болған. Жол көлік оқиғасы салдарынан әртүрлі дене жарақаттарымен 5 адам ауруханаға жеткізілді. 5 адам әртүрлі дене жарақаттарымен жеткізілді. Олардың арасында жүкті келіншек те бар. Баланы түсіріп алу қаупі болды. Қазір қатаң тексеріс үстінде. Қарағанды облысының полиция департаментінің баспасөз қызметінің мәліметінше қазіргі уақытта көлік жүргізушісіне қатысты әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес хаттама толтырылған. Тергеу амалдары жүргізілуде. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Саран қаласындағы Галекс Плюс тігін трикотаж фабрикасы мемлекет басшысының жалақыны көтеру туралы бастамасын қолдайды. Компания өз қызметкерлеріне еңбек ақыны 10%-ға дейін арттырмақшы. Галекс Плюс тігін фабрикасы өндіріс қызметкерлерінің еңбек ақысын көтеруге дайын. Бұл шамамен 60% жұмыскерлерді қамтиды. Егер қараша айына дейін орташа жалақы 80 болса, осы айдан бастап 90 мыңға жеткен. Сондай-ақ фабрика базасында оқу орталығы жұмыс жасайды. Онда тігу, тоқу және киім пішуді үйретеді. Орталықты бітіргендердің бірі Нұржан Мамитханқызы. Оның осы салада жүргеніне 3 жылға жуықтапты. Тұрақты жұмыс, қомақты табыстың арқасында ертеңгі күнге сеніммен қарайды. 3 жыл бұрын осы мекемеге келіп қабылдандым. Ол негізгі мамандығым тігінші емес, соған үйретті. Енді 3-ші жылы жақсы жұмыс істеп келеміз. Жылдан жылда біздің жалақымыз істегенімізге байланысты көтеріліп келеді. Ризамын. Жалақымыз екі мезгілде жақсы беріліп тұрады.
көбінесе үйрендім. Енді көп машинаны, техниканы білмейтінмін, соны бәрін үйретті. Жақсымын, ризамыз. Бүгінде фабрика мол ассортимент тауарларын шығарады. Олар мектеп формасы, спорт костюмдері және нысанды киім-кешектер. Кәсіпорын басшылығы жалақыны жинақталған қордан көтеретін айтады. Есесіне бұл тауар бағасына ешқандай әсері болмақ. В связи с последними изменениями. Біз соңғы өзгерістерге қатысты өз қызметкерлеріміздің еңбек ақысын көтеруге дайынбыз. Шамамен 10-15% жоғарылатамыз. Фабрикада 100-ден астам адам қызмет жасайды. Қарашадан бастап өндіріс қызметкерлерінің жалақысы көтерілді. Енді келер жылдың қаңтар айынан бастап әкімшілік басқару қызметкерлердің жалақысын көтеру жоспарда бар. Мемлекет басшысының саясатын қолдаған ірі компаниялар осылай еңбек ақыны кезең-кезеңмен өсірмек ниетте. Мұнда мамандардың еңбек жағдайлары, кәсіби біліктіліктері мен еңбек өтілі есепке алынады. Себебі отандық ірі бизнес өкілдері лайықты төлем болған жағдайда ғана сапалы өнім алатынын жете түсінген. Айжырқын Сейсен, Айдын Жақандастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елбасының жолдауына орай нөмірі бірінші машина жасау зауыты да жұмыскерлерінің жалақысын еселеуді жоспарлауда. Кәсіпорын жұмыскерлердің айлығын көтеру мақсатында облыс әкімдігімен меморандумға отырған. Бүгінде зауытта 125 адам жұмыс атқарады. Машина жасау зауыты басында тек тау-кен өндірісіне қажетті техника жабдықтарын ғана шығаратын. Енді заман талабы және сұранысқа орай ауыл шаруашылығына қажетті техникаларды жасалуда. Болашақта темір жолға қажетті техникалық құралдар да өндіру жоспарлануда. Бүгінде зауытта 125 адам жұмыс атқарады. Енді олардың жалақысы 10%-ға көтерілмек. Мұнда барлығының айлығы көтеріледі, бірақ біз төмен айлық алатындардың жалақысын көбірек көтеруді көздеп отырмыз. Темір жонушы, фрезеровщиктердің айлықтары да бұрыннан да жоғары, олардың айлығы 10%-ға көтеріледі. Мысалы, бізде темір жонушы 300 мың теңге алады. Елбасы жолдауында өнім өндіретін компанияларды дамыту қажеттігін ескертіп, кәсіпорындарға 500 миллиард теңге бөлінетін атап өткен. Енді осы жолдау нақты орындалатын болса, мемлекеттен де еліміздегі зауыт фабрикаларға үлкен көмек болмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қали Байжанов атындағы Қарағанды концерттік бірлестігі Қытай елінде өнер көрсетті. Өңіріміздің симфониялық оркестр ұжымы гастрольдік іс-сапарда халқымыздың ұлттық әуендерін аспан асты елінде шарықтатып, қалың жұрттың ықыласына бөленіп қайтты. Бұл жөнінде концерттік бірлестік мүшелері өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте мәлімдеді. Қарағандылық өнерпаздар 2 ай Қытай мемлекетінде болып қайтты. Осы уақыт аралығында жерлестеріміз көршілес мемлекеттің 34 ірі қаласында өнер көрсетті. Бұл гастрольдік іс-сапардың басты мақсаты екі ел арасындағы экономикалық және достық қарым-қатынасты нығайтып, ұлттық музыка мәдениетімізді таныту. Фестиваль аясында отандық композиторлардың да туындылары орындалды. Біз өзіміздің де музыкамызды таныстырдық қазақ композиторларына, Рахмадиевтің, Тілес Қажғалиевтің, Қызқу, Дайрабай деген сондай-сондай шығармалармен таныстырғанда қытайлар өздері таңғалып, өздері қол шапалақтап тұрып кетіп, сондай-сондайға дейін барды. Симфониялық оркестр тобы 1983 жылы құрылған. Бүгінде олар Қазақстанда алыс жақын шетелге танытқан танымал ұжымға айналды. Арнайы аттанған өнер делегаттары Қытай мемлекетінің Шанхай, Кунжан, Чанжа, Юнхуан сынды қалаларында концерттік бағдарламасын берген. Бірлестік мүшелері еліміз бойынша басқа мемлекетке гастрольдік сапарға аттанған ең алғашқы ұжым екендігін айтады. Біздің оркестр еліміз бойынша басқа мемлекетке гастрольдік сапарға аттанған алғашқы ұжым. 2003 жылдан бастап санағанда Қытай мемлекетінен бөлек Испания, Германия және Түркия елдерінде де талай өнер көрсеттік. Соңғы сапарымыз солардың ішіндегі ең ерекшесі десе де болады. Қарағандылық өнер майталмандары мәдениетте шекара болмайтынын тағы да бір мәрте дәлелдеп қайтты. Қос ел арасындағы осынау мәдени қарым-қатынас одан әрі жалғасын таппақ. Фатима Құлтаева, Жасан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың Good Zone Coworking орталығы бүгінде белсенді жұмыс жасауда. Мекемеде жастардың бастамалары мен жасампаз ойларын ортаға салып, тәжірибеге енгізе алады. Орталықтың тұрақты келушілері өздерінің мүмкіншіліктері мен идеялары жайлы айтып берді.
Айгүл Жақыпова ерікті, ол мұнда жиі жиналыс өткізеді. Басқа студенттермен бірге балалар мен қарттар үйіне барып, көмектесіп тұратын көрінеді. Бүгінде ерікті корпусында 50-ден астам жас бар. Бұл жер жаңа идея мен жоспарларды талқылауға арналған жақсы алан екенін айтады. Балалар үйіне әртүрлі концерттер ұйымдастырамыз. Қарттар үйінде де бірінші рет қаншама рет болдық. Осы акциялар ұйымдастырамыз. Болашаққа деген талпынысы бар жастардың бір жерде жиналып өздерінің ойларын жаңағы жеткізетін, ойларын құрастырып, идеяларын айтып бөлісетін жер болмағандығына Қарағанды облысында. Және осы коворкинг центр ашылғалы, мысалы, біздеге үлкен көмек берілді деп айталам, мысалы, мүмкіндік берілді. Ал Иламан Масалим пікірсайыс клубының мүшесі, облыстық жастар ресурстық орталығының қолдауымен Түркістанда өтетін республикалық жастар дебат ойынына аттанбақшы. Коворкингке аптасына 2-3 рет жиналып дайындалатын көрінеді. Қазақстанда Қарағанды қаласы атынан 8 фракция дайындалып жатырмыз. Және де сол дайын қазір сол Түркістанда өтетін жарысқа қызу дайындық үстіндеміз. Пікірсайыс клубы осы коворкинг орталықпен тығыз байланыстамыз. Осы жерге қолымыз босай қалған сәтте осы дебатқа дайындалуға болсын, не болмаса өзіміздің басқа жұмыстарымызды жасауға да осы жерге келгеніміз өте ыңғайлы. Сондықтан біз осы жерді жақсы көреміз және осы жерге келген жақсы көріп тұрамыз. Коворкинг орталығы жастар үшін қызмет жасайды, яғни әрбір азаматтың жан-жақты тұлға ретінде дамуы мен бос уақытын тиімді ұйымдастыруға үлес қоспақ. Орталық үш бөлімнен тұрады. Интернетке қосылған компьютерлер, түрлі іс-шаралар мен семинарлар, шеберлік сабақтарын өткізуге арналған зал және демалыс пен шығармашылыққа бағытталған бөлім. Мекеме тегін жұмыс істейді. Биылғы жылдың наурыз айында сол кезеңнен бері біздің осы коворкинг орталықтан 1700-ден аса жас азамат келіп іс-шараларына қатысты. Жалпы қазіргі мемлекеттік жастар саясатын жүргізудегі жастармен тиімділікті арттыру бағытындағы коворкинг орталықтарын құрудың маңызы өте жоғары. Себебі бұл жерде еркін аймақ, жастарға тегін интернет желісі ұсынылады және тегін жұмыс орны. Жетім және ата-ана қамқорлығынсыз қалған балаларға әлеуметтік тұрғыдағы берілетін көмектер, кеңестер, тұрғын үйге қол жеткізілу, қалай алу керек алгоритмдері бойынша біздегі осында мамандарымыз, ресурс орталықтың мамандары құқықтық кеңес, психологиялық кеңестерді тегін негізде ұсынады. Орталықтың тұрақты келушісі болғыңыз келсе, бірыңғай жастар ақпараттық порталына онлайн өтінім жіберуге болады. 14 жастан 24 жасқа дейінгі барлық адамдар үшін мекеме жұмыс күні 10-нан кешкі 9-ға дейін жұмыс жасайды. Ажырқын Сесен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жоғарғы хоккей лигасының матчында Қарағандылық Сарыарқа хоккей клубы жеңіліс тапты. Жерлестеріміз Орск қаласында өткен ойында оңтүстік Орал командасымен кездесіп, 3-2 есебімен ұтылды. Ойынның алғашқы минуттарынан-ақ алаң иелері басымдық танытып, жерлестеріміздің қақпасына бірнеше қауіпті соққылар жұмсады. Ал 10-шы минутта оңтүстік Орал хоккей клубы есеп ашты. Бірінші кезеңде соққы бағыттау көрсеткіші Сарыарқа жігіттерінің пайдасына болғанымен ұпай саны өзгермеді. Матчтың екінші жартысында Орск командасы қарқынын арттыра түсіп, кезеңді 2-2 есебімен аяқтады. Ал шешуші кезеңде сарыарқалық шайбашылар Павел Махановский мен Олег Ломако көптен күткен камбэк жасап есепті теңестірді. Алайда ойынның соңғы минуттарында қарсылас команда есеп айырмасын қысқартып, шешуші шайбаны соқты. Нәтижесінде кездесу оңтүстік Орал хоккей клубының пайдасына шешілді. Ойын 3-2 есебімен аяқталды. Сарыарқа клубының келесі кездесуі де сырт айдында 10-шы қараша күні өтеді. Қарсылас команда Горняк хоккей клубы. Асем Қажыбек, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қалалық әкімдік барлық қарағандылықтарды күз маусымының соңғы ауыл береке жәрменкесіне шақырады. Аграрлық өнімдерінің саудасы сенбі күні Олимпийская көшесінің бойында өтеді. Жәрменкеде облысымыздағы ауыл шаруашылық тауар өндірушілерінің және Қарағанды қаласының кәсіпорындарының өнімдерін нарықтық құнынан төмен бағамен сатып алуға болады. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.